Қала әкімі Шәкір Кейкін қала тұрғындарымен кездесті. Кездесуге келген тұрғындардың басым бөлігі тұрғын үй бойынша мәселелерін көтерді. Мемлекеттік бағдарламамен үй алуға кезекте тұрғандар үй кезегінің баяу жүріп жатқандарын айтып, қала басшысын сұрақтың астын алды. Түйткілді мәселенің түйінін тарқату үшін қала әкімі бірқатар басқарма басшыларын жиынға шақыртып, арыз-шағымдарға жауап берді. Абай орталығындағы кездесуде әкімнің әуелгі тоқталған мәселесі де осы тұрғын үйлерге қатысты болды. Бүгінде 21104 адам тұрғын үй кезегіне тіркелсе, оның 9000-ы әлеуметтік аз қамтылған, жетім және жартылай жетімдер, арнайы топтағылар болып отыр. Жыл санап пәтер кезегін күткендер жаңа үй алуға үмітті. Алайда пәтер кезегі баяу жылжып, күткен баспаналарына қол жеткізе алмай келетіндерін айтқан тұрғындар кезек тәртібі әлі де талапқа сай келмей отырғандығын айтты. Клара 2013 жыл бюджеттік саладан тіркелген екен. 498-ші болып тұрды, апа. Енді мен манадан айтып отқаным, сол кезектілікті күту керек, апа. Басқа бұның жолы жоқ. Шәкір Кейкен келер жылы апатты үйлердің тұрғындарын кезең-кезеңімен көшіру жүзеге асырылатын айтты. Оларды береке ықшамауданда салынып жатқан үш үй мен Талғайраңдағы құрылысы аяқталуға жақын үйлерге қоныстандыру жоспарланып отырғанын айтқан қала әкімі, барлық жұмыстар заңнамаға сәйкес жүзеге асырылатын айтты. Біз очеркте тұрмыз, 1400 боп, 1500 боп тұрмыз. Yeah. 20 жылдан бері қозғалмайды. 20 жылдан бері 21-дің өзінде де ондай тұрғын үйдің жоқ, 20 жылдан қозғалмайды деген келісім кіремеймін. 23-тен бері ешқандай кезектілік қозғалған жоқ. Себебі оның қалада тұрғын үй құрылыстарының аяқталмауына байланысты. Мана 1500 болып тұрсыз ғой қарындасым. Мана осы жиналыстың басында да айтып отырмын. Сіздің алдыңызда 1400 адам бар. Үстінде адам тұр. Олардың жағдайы да дәл сіздікіндей. Айта кетейік, облыста қала тұрғындарының саны жыл саны өсіп келеді. Соған сәйкес баспанамен үй салуға арналған жер мен басқа да қажеттіліктерге сұраныс артып отыр. Бүгінгі кездесуде шаһар басшысы басқа да сұрақтарға жауап беріп, алдағы уақытта да өз деңгейінде шешілетінін айтты. Серік Жексенбайұлы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.